Енді бесінші сипатын айтады. وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاغُونَ. Жаңағы Фердаусқа кіретін ақыретте жеңіске жеткен момындардың бесінші сипаты, сондай олар аманатты сақтайды, уәделерін бұзбайды дейді. Сондықтан осы екі сипатқа байланысты екі сипаттың тескерісін, аманатты сақтау, қиянат жасамау, уәдені бұзбау. Ал егер кімде кім уәдені бұзса, аманатқа қиянат жасаса, бұл екі сипатты пайғамбарымыз не деген? Екіжүзділіктің белгісі деген. Аятул мунафиқи салафун дейді. Екіжүзділіктің үш белгісі бар дейді. Иза хаддаса казиба, сөйлесе өтірік айтады дейді. Уа иза вағада ахлафа дейді. Уәдесе бұзады дейді. Уа иза тумина хана, не дейді? Аманатқа қойсаң қиянат жасайды дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам айтады: «Ла имана ман ла аманата ла, ва ла дина ман ла ахда ла». Аманаты жоқтың иманы жоқ, уәдесі жоқтың діні жоқ дейді бір хадис шарифінде айтады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам сахабалар бастаған Ухуд соғысында жеңілді. Оның себебі де бар. Сахабалар пайғамбардың бұйрығын орындамай кетулер еді. Сол кез сол қақтығыстан кейін келер жылында сол жерде қайтып келісуге, кездесуге Абу Суфьянмен келісімге түзет пайғамбарымыз. Уәде. Сөйтіп келер жылында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам барат Ухудқа. Бірақ Абу Суфьян бастаған мүшріктер келмей қалады. Қараш пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламды. Мүшріктер шақырып алып алдап тастау да мүмкін. Қастандық жасау. Бірақ пайғамбарымызды осындай жерде кездесеміз келер жылда деді. Пайғамбарымыз барды. Уәде, уәде. Ол мүшрікпен болған уәде. Жаңағы мүшрікпен болған уәдесіне деді: «Сен маған қарызға беріп тұр», деді. «Мен ертең қайтарамын», деді. Пайғамбар қайтарды. Ал қазір мүшрік емес, мұсылман мұсылманға уәдеге тұрмайды. Адамдар келеді. Бәленше бірдеңе алып еді. Жоқ дейді, жоқ. Соткасы көтермейді дейді. Тіпті кейбір адамдарға жолықса айтады: «Мен намазхандарға сенуден қалдым» дейді. «Сенбеймін» дейді. Қайтсын, әбден беті қайтқан ғой, аузы күйген. Ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам сахабалармен өзінің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам қорғаны болған, дирк дейді, қорғанды айтады, қолға тағатын соғыста. Соны яхудиге залогқа қойып пайғамбарымыз продукты алған, азық түлік. Дүниеден өтіп кеткен кезде соның пайғамбардың мүлкі яхудидің қолында кетпесін деп пайғамбарымыздың жаңағы қарызын қайтарып әлгіні сахабалар қайтарып алған. Сол сипаттан біз ада болдық. Осы сипаттардан жұрдай болдық. Сондықтан бізге адамдар сенбейді. Сенбейді. Үйткені біз алдаймыз. Үйткені біз өтірік айтамыз. Біз аманатқа қиянат жасаймыз. Астанаға барып келейін, сені мына аулаңа көлігіңді қойып кетейін десе, әрине қойып кет дейді, кеткеннен кейін теуіп тастайды ана көлікті. Аманатқа қиянат жасауға болмайды. Сондықтан пайғамбарымыз Алла субхана тағала айтып атыр. Бесінші сипат: «Уәллазина хум ли аманатим уа ахдихим ра». Сондай олар уәделерін және аманаттарын қадағалаушылар дейді. Ешқашан қиянат жасамайды.